Сәлем, 2 сынып әдебиеттік оқу сабақ қазіргі роботтар тақырыбы 35-ші сабақ. Бүгінгі сабақтан сен мәтінді рөлге бөліп оқисың, ойыңды кесте түрінде ұсынасын боласың. Бірінші тапсырма, сурет бойынша әңгімеле. Суреттегі баланың аты Арсен деп қойдым мен. Арсеннің роботы бар. Ол өте ақылды робот. Арсеннің сұрақтарына жауап беріп, айтқанын екі етпей орындайды. Арсен онымен бірге сабақ оқығанды ұнатады. Өйткені робот барлық тақырыпты жақсы біледі. Келесі тапсырма. Қазіргі роботтар туралы не білесің? QR-кодтың көмегімен аудио жазбаны тыңда. Робот сөзін чех жазушысы Чапек ойлап тапқан. Алғашқы роботтар адамның қозғалысы мен сырт пішінін қайталауға арналып жасалды. Ал қазір түрлі пішіндегі роботтар түрлі қызмет түрлерін атқара алады. Себебі роботтар адам қызметін жеңілдету үшін ойлап табылған. 21 ғасыр робототехника ғасыры. Ғалымдар робототехниканы үйрену адамның ойлау қабілетін, зияткерлігін дамытады деген пікірді айтады. Жас кезден роботтарды құрастыруды үйрену әр істі төзімділікпен соңына дейін жеткізіп орындауға дағдыландырады. Екінші тапсырма. Мәтінді рөлге бөліп оқы. Арман. Әке, сіз білесіз бе, менің бір арманым бар. Иә, балам, ол қандай арман? Менің бір роботым болса ғой, үй тапсырмасын орындатып, өзім ойнайтын едім. Сенің роботың болады. Әке, сонда қалай? Маған робот әпересіз бе? Жоқ, робот сатылмайды. Оны өзің жасап аласың. Оны мен қалай жасаймын, әке? Енді біраз жылдан соң сендерге мектепте робот жасауды үйретеді. Жақсылап жаса. Сонда сені арнаулы робот жасайтын мектепке қабылдайды. Сол кезде сен өзіңе көмекші робот болатын робот жасап аласың. Рас па, әке? Рас. Бірақ ол үшін сен алдымен сабағыңды жақсы оқуың керек. Нашар оқыған бала жақсы робот жасай алмайды. Білдің ғой? Білдім, әке. Мен енді жақсы оқимын. Кейін ақылды, күшті робот жасаймын. Мәтіннің авторы Серік Нұғман. Балалар, енді мәтінге байланысты тапсырманы орындайық. Үшінші тапсырма. Әкесі мен баласы не туралы әңгімелесті? Әкесі мен баласы болашақта баласының робот жасайтыны туралы және ол үшін жақсы оқу қажет екендігі туралы әңгімелесті. Дәлелде. Төртінші тапсырма. Дұрыс, бұрыс, тұжырымдар кестесі бойынша дәлелде. Тұжырымдар. Әкесі баласына роботтардың сатылмайтынын айтты. Иә, бұл тұжырым дұрыс. Бала жүйрік әрі әңгімешіл робот жасамақшы болды. Жоқ, бала ондай робот жасағысы келмеді. Бұл мәтін ертегі. Жоқ, бұл мәтін ертегі емес. Бесінші тапсырма. Орында. Кестені толтыр, өзіңде қандай робот болғанын қалар едің? Оны қалай атар едің? Оны білімпаз деп атар едім. Ол не істей алады? Ол роботым оқиды, жазады және сөйлейді, сонымен бірге билей алатын болады. Қорытындыла. 6-шы тапсырма. Робот құрастыру үшін саған қандай білім мен өнер қажет? Робот құрастыру үшін маған робототехника білімі мен ізденімпаздық пен өнертапқыштық қасиеттер қажет болады. Қиялыңдағы роботтың суретін сал. Оған ат қой. Менің қиялымдағы робот осындай. Оның аты білімпаз.
Өте жақсы. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, видеоға лайк басыңдар және каналға тіркеліңдер.